Сәлеметсіздер ме массагет нүкте кезет сайтының оқырмандары. Біз бүгіннен бастап математика пәнінен дәрістерімізді бастаймыз. Бүгінгі дәрісімізде натурал сандар арқылы қарапайым амалдарды орындауды, соның ішінде қосу және азайту амалдарын қарастыратын боламыз. Яғни көріп отырғандарыңыздай 0 мен 9-ның аралығындағы сандар арқылы өрнекте алатын сандарды натурал сандар деп атайтын боламыз. Және де айта кететін жағдай, осы натурал сандарды біз бірлік санақ жүйесінде, ондық, жүздік, мыңдық санақ жүйесінде өрнекте аламыз. Яғни 1, 3, 7, яғни кез келген шексіз сандар, бірлік жүйе деп аталады. Одан кейінгі 10, 12, 17, ондық жүйе және жүздік. Мысалға 11, 117, тағы да басқа. Осы сияқты мыңдық деп, яғни көп мәнді олып кете береді. Енді осы сандарын көмегімен орындайтын амалдарымызды қарастырайық. Оның біріншісі қосу амалы. Яғни А қосылған Б тең С деп алатын болсақ, осы жердегіміз А қосынды, Б қосылғыш, С қосындының мәні деп аталады. Осы қосу амалында бірнеше қасиеттер орындалады. Оның біріншісі ауыстырымдылық қасиеті. Яғни А қосылған Б тең С деп алатын болсақ, Б қосылған А ол да С-ға тең болады. Мысал ретінде көрсетіп жіберейік. Мысалы 5-ке 3 қоссақ, тең 8. Және де 3-ке 5 қоссақ, ол да 8-ге тең болады. Бұл көрсеткеніміз ауыстырымдылық заңы деп аталады. Екінші үйлестірімдік қасиеті. Яғни А-ға Б қосып, оған С қоссақ, ол тең болады. А қосылған, яғни жақсан ішіндегі Б қосылған С-ға. Мысал ретінде көрсетіп кетейік. Мысал ретінде 5 қосылған 3 ақшаға аламыз. Оған 2 қоссақ және 5-ке қосамыз. Жақшан ішіндегі 3 қосылған 2-ге. Яғни жақшан ішінде 5-ті 3-ке қоссақ 8, оған 2 қосылады, ол тең 10-ға. Ал мына жағында 5-ке қосамыз, жақшан ішіндегі 3-ке 2-ні қоссақ 5 болады, ол да 10-ға тең болады. Бұл бізде үйлестірімділік қасиеті деп аталады. Келесі бір қасиеті, қандай санға болмасын 0-ді қоссақ, сол санның өзін береді. Яғни А қосылған 0 тең болады А-ға, Б қосылған 0 тең болады Б-ға. Мысал ретінде көрсететін болсақ, кез келген санды алайық, 9-ға 0-ді қоссақ 9-ға тең, 17-ге 0-ді қоссақ, ол да 17-ге тең болады. Және де айтып кетсек болады, мысалға А-ға бұны қоссақ, ол үлкен болады А-дан. Және А-ға бұны қоссақ, ол үлкен болады бұны. Яғни қосындының мәні қосылғыштан да, және қосындыдан да үлкен болады. Мысалы көрсетіп кетейік, 11-ге 7 қоссақ, ол үлкен болады 11-ден. Яғни 11-ге 7 қоссақ 18, ол үлкен 11-ден. Сол сияқты 11-ге 11-ге 7 қоссақ, үлкен болады 7-ден. Яғни, мына жерде 18-ді береді, ол үлкен 7-ден. Келесі амалымыз азайту амалы. Мысалға А алынған Б тең С деп алатын болсақ, бұндағы А азайғыш, Б азайтқыш, С осы екі санның айырымы деп аталады. 10-нан 7 алсақ, ол тең 3-ке. Яғни 10 дегеніміз азайғыш, 7 дегеніміз азайтқыш, 3 айырым деп аталады. Азайту амалының бір қасиеті, қандай да бір саннан 0-ді алатын болсақ, ол сол санның өзін береді. Мысалға А алынған 0 тең А-ға, Б азайтылған 0 тең Б-ға. Бұны кез келген мысал ретінде көрсетсек болады. 18-ден 0 алсақ,
18-ні өзім береді. 1020-дан 0 алсақ, 1020-ның өзім береді. Және екінші бір қасиеті, кез келген саннан сол санның өзін алатын болсақ, 0-ге тең болады. Яғни А алынған А тең 0-ге. Мысалға 19-дан алайық 19-ды. Тең болады 0-ге. Енді осы өзіміз қарастырған екі амалды бағандап орындауды үйренейік. Біріншісі қосу амалы. Мысал ретінде мен есеп жазайын, 36-ға қосамыз 14-ті. Бағандап қосу кезінде, басында түсіндіріп кеткенде, бірліктің астына бірлікті, ондықтың астына ондықты, яғни жүздіктің астына жүздікті рет-ретмен астарына жазатын боламыз. Мысалға 6-ға 4 қоссақ 10, 0-ін жазамыз, 1-ін ойда еске сақтап қоямыз. 3-ке 1 қосамыз 4, ойдағы 1-мен 5 болады. Сонда жауабы 50. Келесі мысалымыз 128-ге қосамыз 56-на. Ол тең болады. 1-нің астына 1-не бағандап жазамыз. 6-ға 8 қоссақ 14, 4-ін жазамыз 1-і ойда, 2-ге 5 қосамыз 7, ойдағы 1-мен 8 болады. Ал 1-ді астына түсіреміз. Жауабы 184. Келесі мысалымыз 1000-да 8-ге қосамыз 92-ні. Ол тең болады. Бағандап жазайық. 8-ге 2 қосамыз 10, 0-ін жазамыз 1-ін ойымызда сақтап қоямыз. 9-ға 0 қосамыз 9, ойдағы 1-ме 10 болады. Яғни 0-ін жазамыз да тағы да 1-ін еске сақтап қоямыз. Мына 0-ге осы ойымыздағы 1-ді қоямыз. Және мына 1 астына түседі. Сонда жауабы 1100. Келесі мысалымыз 79925-ке қосайық 100-де 15419-ды. Бағандап бір-бірінің астына жазайық. Тоғызға 5 қосамыз 14, 4-ті жазамыз, 1-і ойда қалады. 2-ке 1 қосамыз, ойымыздағы 1-ді қосқан кезде, 2-ке 1-ді қосқан кезде 3, ойдағы 1-мен 4 болады. 9-ға 4 қосайық, 13, 3-ін жазамыз, 1-і ойда қалады. 9-ға 5 қосамыз 14, ойдағы 1-мен 15, 5-і жазылады, 1-і тағыда ойда қалады. 7-ге 1 қосамыз 8, ойымыздағы 1-мен 9 болады, 1 астына түседі. Жауабы 195344. Келесі азайту амалына бағанда орындайық. Мысал ретінде 39-дан алайық 11-ді. Бағанда 1-ін астына 1-ін жазамыз. 9-дан 1 алсақ 8, 3-тен 1 азайтсақ 2. Жауабы 28. Келесі мысал 1009-дан аламыз 130-ді. Бағандап бір-бірін астына жазамыз. 9-дан 0 алсақ 9. 0-ден 3 азайтылмайтындықтан алдыңғы 1-ден қарыз қаламыз. Ол кезде мына жерге 10 болып келеді, мына жерге 9 қалады. А бұл 0 болып қалады. 10-дан 3 аламыз 7. 9-дан 1 аламыз 8. Сонда жауабы 879. Келесі мысал 40901-ден азайтайық
39999-да. Бағанда бірін асына бірін жасып болғаннан кейін бірден 9 аламыз, алынбайды. Сондықтан алдыңғы 9-дан қарыз қаламыз. Ол кезде мына жерге 11 болып келеді, мына жерге 9 қалады, өзінде 8 қалады. 11-ден 9 алайық, 2. 9-дан 9 алсақ 0. Мына жерде 8 қалды. 8-ден 9 алынбайтындықтан алдыңғы 4-тен тағы да қарыз қаламыз. Яғни ол кезде 18 болады. Ал мына 0-де 9 қалады, өзінде 3 қалады. 18-ден 9 алсақ 9. 9-дан 9 азайтсақ 0. 3-тен 3 азайтсақ 0. Сонда жауабы 902. Осымен математика пәнінен бірінші дәрісіміз аяқталды. Сау-саламатта болыңыздар.